muhim omon, muhim missiyani kelib javob qo'yman xalq qarshi. Ashuvni o'sha zalatlarning javobini jinolib yotibmiz. В селе Моралды Восточно-Казахстанской области продолжаются протесты. Спецназ и полицаи продолжают оставаться в Моралды, но уже не трогают людей. После нашей вчерашней публикации в Моралды приехали жители близлежащих сел. Жители Моралды записали видеообращение и поблагодарили всех, кто приехал поддержать. Балаларның барына үлкен рахмет. Отбасыларға амандық, жандарымен жақсылық. Осындай жерімізге, осындай қиыншылық туғанға, сианитпенен улағанға, халқымызды, таза суымызды, мөлдіреген таза суымызды бұлғағанға, болашаққа кездерімізді айтамыз деп ойлашы, мынау бір жақсылық дүние болды. Рахмет сендерге барлықтарыңа. Сианитке, жерімізді қорғауға, мынандай бұзушылыққа жол жоқ. Протестующие вчера прогнали из села так называемых рабочих с фабрики олигархов. Добыча золота и строительство фабрики на настоящий момент прекращены. По словам местных жителей, акимы и чиновники, прислуживающие олигархам, называют протестующих террористами. Понятно, почему чиновники так расстроены. Прекращение добычи золота лишает их доходов. Протесты в Моралды продолжаются, пока достигнута только промежуточная победа, пока власти официально не заявят о полном прекращении добычи золота и строительства фабрики в заповедной зоне, говорить о полной победе над олигархами еще рано. Тем не менее, жители маленького села Моралды показали всем, как следует отстаивать свою землю. Мы будем продолжать внимательно следить за ситуацией в Моралды и поддерживать протесты. А пока посмотрите видео из Моралды, записанные вчера и сегодня. Ал енді, құрметті ауылдастар, бүгін міне Моралды ауылына күшімден келіп қалдық. Сол осы Моралды халықтыңмен бірге біршілігімізді, бірлігімізді көрсетейік деп, соған осында келіп отырмыз Моралды ауылына. Сол енді мына заңсыз мына қазбаларын тоқтатуға қол ұшымызды беріп соған келіп отырмыз. Сол Моралды ауылымен біргеміз әрқашанда. Мына суды ластамай табиғатымызды таза сақтау үшін сол үшін бәріміз келіп отырмыз. Ата бабаларымыздың жерін елін қорғаған осы Шығыс Қазақстан Моралды ауылында осындай үлкен бір резонанс болып халық осы соңғы 3 жылдың ішінде елін, жерін, суын таза қорғап жатқан халықтың бүгін жана қайын жоғары жақта бармаған, баспаған тау жоқ, ашпаған есік жоқ. Бәрінден түңіліп бүгін осындай жағдайға әкеліп отыр. Бірақ шүкірай солардан ешқандай бір нәтиже болмаған соң міне халықтың ашуы, ызасы болған әйен осындай жағдай келіп отырмыз. Бірақ біз ауылдың ақсақалдары, ауылдың мына ақ жаулықты аналары келіп осы өшірді сондай үлкен бір қақтығыс болмасын, қан төгіс болмасын деп мына келген өкілетті органдарымыздың соны кейін ОМОН дейді құқым жұмыскерлерін бәрін алып кетті. Мен ойлайым, ол қазақ жерін ата бабаларымыздың қанымен, білектің күшімен тастап кеткен жерін бұлар соңғы қан қалғанша күреседі деп ойлаймын. Өткені өшеде жатқан уже ата бабалар жатыр. Сондықтан жоғарғы жақтағы өкілеттер бір жақсы шешімін шешеді деп ойлаймыз. Өкінішке орай сондай болмағандықтан осындай жағдайға келіп отыр. Енді халқыма осы бүгін осына қатысқан азаматтар, құқық қорғандар барлық қазақ азаматтарсыңдар ғой. Әкелерің бар, шешелерің бар, аналарың бар. Бір қазақтың ұлтымыз, сондықтан жеріміз бір, еліміз бір. Соны қорғап қалу біздің міндетіміз. Келесі ұрпаққа осы таза ауа, таза жерімізді қалдырып кетуге. Сондықтан тағы да айтарым, өкілетті органдар соны түсініп, осы суымызды лайламай,
келес ұрпаққа осы жерімізді суымызды қалдырып кетет деген ойдамыз. Анын кары бурун мине калктын чаппасы, элдер ошол жерден чөп чабат. Ошол жерди мине кыйратып, мине ауыр техника менен жер көктүн баарын казып, энди аулубузга көп залал келтирип жатır энди. Биз аул фабрика салууга карсыбыз, кетсин бул жерден. Одан кийин айтарым мына өкүлөттү органдарга бизге заңсыз, эскертүүсүз, эч бир себепсиз кысым көрсөтүп, штраф салгандарын алсын дейбиз. Ана азаматыбызды Кожаков Адилди босатсын деп талап этебиз. Мынандай басыздыктарын койсун бизге. Бүтүп эки күндүн биринде сүйрөп, биз өкмөткө эмес. Мына таза жерибиз үчүн, таза суубуз үчүн чыгып жатканыбызды эскерип келип, биздин мына басыбызга салынган штрафтарын түгөл алууларын талап этебиз. Талап этебиз. Осы кырга чыккан себебимиз мына Алтай золото казгычтан жерибизди чабындыгыбызды тик койгон жок. Мына айналаны карап турсаңдар жап жазып турган чабындык жер мал мондон арттар агып жататын бастауларыбыз бар болотун сонун баарын тик калтырмай казып ойларына келгенбиз деп бастады. А мына осының аяқ жағында ауыл отырмыз. Тура таудың түбінде. Ертең взрывать етіп, бірдеме істесе ауылға тастарды омалайды. Онда көшеде жүріп жатқан бала шағаларымыз бар. Малға барамыз. Сонда біз қалай өмір сүруіміз керек? Біздің мақсатымыз осы заңсыздықты тоқтату. Табиғатымызды қорғау. Біз тыныштықта өмір сүргіміз керек. Балаларымыз аман болса екен, соларға бұл жерімізді сол қалпында жеткізсек екен деп ойлаймыз.